Ал құс етінен жасалған өнімдер шығаратын кешенді фабрика Ақмола облысындағы Макинск қаласында салынады. Алып кәсіпорнының құрылысын Өскемендегі құс фабрикасы қолға алды. Зауыт сағатына 9000 тауық етін өңдеуді жоспарлап отыр. Нәтижесінде ішкі нарық құс етіне деген импорттық тәуелділіктен арылмақ. Өскемен құс фабрикасы бүгінде ішкі нарықты құс етімен қамтамасыз етіп тұрған бірден бір кәсіпорын. Тауық етін салқындату арқылы түрлі өнім дайындауды Қазақстанда алғаш қолға алды. Қазір фабрика өнімдері Ресейге де молынан экспорттай бастады. Тек биылдың өзінде 700 тонна құс етін жөнелткен. Енді өнім көлемін одан ары арттыру үшін Ақмола облысында да дәл осындай фабрика салынады. Ол фабрика соңғы технология бойынша толық автоматтандырылған жүйемен жұмыс істейді. Құрылғылардың бәрі Голландиядан әкелінеді. Сағатына 9 тауықты сойып, етін өңдеуге қауқарлы. Фабрика іске қосылғанда 700 адам тұрақты жұмысқа орналасады. Ал Өскемендегі кәсіпорында бүгінде 800 жұмысшы бар. Олардың 90% фабриканың маңындағы ауылдың тұрғындары. Мен мұнда жұмыс істегеніме біраз уақыт болды. Қазір жұмысым жақсы. Зарплатамыз уақытында, орынша. Күнделікті ай сайын беріп отырады. Жаңа технология бойынша жұмыс істейміз, бәрі жақсы. Соң қазіргі жастарды. Макинскідегі фабрика жанынан құсқа қажет жем дайындайтын бірнеше кешенде бой көтереді. Компания бұл жұмыстарды кезең-кезеңімен атқармақ. 2016-2017 жылдары Макинскідегі фабрика іске қосылса, 2018 жылы Шығыс Қазақстан облысында асыл тұқымды құс өсіретін ірі кешеннің құрылысы басталады. Жалпы бүгінде Қазақстанда 15 құс фабрикасы бар. Олар жыл сайын 158 мың тонна өнім шығарады. Бірақ құс етіне деген сұраныс жыл сайын артқандықтан сырттан да мыңдаған тоннасы тасымалданады. Жаңа фабрикалар неғұрлым тез іске қосылса, импортқа тәуелділікті соғұрлым азаймақ. Олжас Керейхан, Аслан Төлеп, 24 KZ, Өскемен.